Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Ауғанстан әйелдерін бизнес, білім беру және цифрлық технологияларға қол жеткізу мүмкіндіктерін кеңейту мәселесі бүгін Астанада талқыланып жатыр. Ауғанстанда әйелдердің құқықтары мен мүмкіндіктерін кеңейту атты өңірлік конференцияның басты мақсаты гендерлік теңдік қағидаларын жаһандық деңгейде ілгерілету. Айта кетейік, соңғы деректер бойынша Ауғанстан халқының тең жартысы нәзік жандылар, алайда олардың тек 12% ғана оқып жазалады екен. Осы орайда ауған әйелдерінің сауатын ашып, құқықтық мүмкіндіктерін кеңейту маңызды. 2018 жылдың қаңтарында ақш президенті мен Қазақстан Республикасының президенті кездесу барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ауғанстандағы әйелдердің мүмкіндіктерін кеңейту жайын назарға алған еді. Бүгінгі конференция сол ұсыныстың аясында өткізіліп жатыр. Барлығыңызға белгілі, гендерлік теңдік пен әйелдердің құқықтары дамудың маңызды бөлігі болып табылады. Бүгінде тәуелсіз елімізде демократиялық жүйе қалыптасқан. Мемлекетіміздің маңызды бағыттарының бірі гендерлік саясат пен әйелдердің құқықтарын қорғау мен мүмкіндіктерін кеңейту екені белгілі. Осы бағыттарда көптеген іс-шаралар атқарылды. Жалпы 2017 жылдың қорытындысына қарайтын болсақ, дүниежүзілік экономика форумның тізімінде еліміз гендерлік теңдік индексі бойынша 144 мемлекеттің ішінен 52-ші орынға жайғасқан. Демалыстан шыққан мәжіліс депутаттары бүгін пленарлық отырыс өткізіп, бірден 20-ға жуық заң жобасын қарады. Оның ішінде 19-21 жылдарға арналған бюджет жайы да бар. Ұлттық қордан кепілдендірілген трансферт бөлу туралы заң жобасы да бүгін халық қалаулыларының алдына ұсынылды. Бұл мәселе бойынша келесі жылғы салықтық кірістер 6,7 триллион, трансферттердің түсімі 2,7 триллион, ал шығыстар 10,4 триллион теңге шамасында болады деп жоспарланып отыр. Заң жобасы бойынша қаржы және бюджет комитеті үстіміздегі жылдың қарашасына дейін қорытынды әзірлеу керек. Жахан жаңалықтары. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі кезектен тыс отырысында Сирияның Идли провинциясындағы ахуалды талқылайды. Жиын жұма күнге белгіленген. Бұл туралы ақштың халықаралық ұйымдағы тұрақты өкілі Никки Хейли мәлімдеді. Бірер күн бұрын Рейтер агенттігі Сирия үкіметінің әскері Идли провинциясын қайтаруға әзірленіп жатыр деп хабарлаған еді. АҚШ президенті Дональд Трамп ресми Дамаск, Мәскеу және Тегеранды бұл шабуылдан бас тартуға шақырды. Идлиб – оппозицияның соңғы бекінісі. Онда 2017 жылы 4-ші деэскалация аймағы құрылған болатын. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы елшісі Стафан де Мистураның мәлімдеуінше, бұл өңірде Джебхат әл-Нусра мен әл-Каида лаңкестік топтарының 10,000-ға жоғы жауынгері бар. Жапонияда Джеби тайфуны ойран салды. Соңғы мәліметтерге сай, табиғат апатының салдарынан 9 адам қаза тапты. 400-ге жуық тұрғын түрлі жарақат алған. Әсіресе Осака префектурасы қатты зардап шеккен. Дүлей дауылдың салдарынан Кансай әуежайын су алып, 3,000-ға жоқ жолаушы әуежайда уақытша қамалып қалды. Елде 700-ден астам әуе рейстері кейінге шегерілді. Пойыз қозғалысы да тоқтаған. Ал Осака, Гифу, Миз және Айти префектураларында 1 миллионнан астам тұрғын электр жарығынсыз қалды. Мамандардың айтуынша, Джеби соңғы 25 жылдағы ең жойқын тайфун. Ливия астанасындағы қақтығысушы топтар оқ атуды тоқтату туралы келісімге келді. Бұл туралы Sky News Арабия телеарнасы Біріккен ұлттар ұйымы миссиясына сілтеме жасап хабарлады. Триполидегі үкімет жасақтары мен 7-ші жаяу бригадасы жауынгерлер арасындағы ұрыс 26 тамыздан бері жалғасып келеді. Осы жағдайға байланысты шаһарда төтенше жағдай жарияланған болатын. Ресми мәліметке қарағанда қақтығыстар салдарынан 50 адам қаза тапты, тағы 140-ы жарақат алған. Айта кетейік, тараптар бұған дейін де бітім жасасуға келіскен, алайда одан еш нәтиже шықпады. Ел жаңалықтары. Ақтөбеде 1300-ден астам жер телімдері игерілмей отыр. Олардың 697-сі жалғанған болса, 357-сінің құжаттары тиісті түрде реттелмеген. Қалғандары жекенің қолында. Тұрғын үй құрылысына берілген аймақтар қазір бос жатыр. Облыс орталығында жер теліміне кезекте 120 000-нан астам адам бар. Сондықтан билік өкілдері қаңырап тұрған жерлерді қалалық қорға қайтаруды дұрыс деп шешкен. Айта кету керек, биылғы жыл соңына дейін кезектегі 10 000-ға жуық азаматқа жер телімі үлестіріледі. Біз қазір кезек-кезегімен жер телімдер иелеріне ескерту жолдадық. Егер олар бір ай ішінде тиісті көлемде игермесе, қалалық қорға сот арқылы қайтаратын боламыз.
Ақтауда жаңа оқу жылы басталғалы 5 күннің ішінде түнгі уақытта 72 бала атана қарауынсыз жүрген. Жеткіншектер жергілікті тәртіп сақшылары жүргізген арнайы рейд барысында полиция учаскесіне түсті. Қараңғы жамылып көше кезген балалардың көбісі ойын сауық орындарынан және компьютерлік клубтардан әкелінеді. Кәмелетке толмаған жеткіншектердің тіпті кальян шеккені белгілі болды. Ел заңына сәйкес 18-ге толмаған бала түнгі 11-ден кейін көшеде жалғыз жүрмеуі тиіс. Олардың тәртібіне ата-ана жауапты. Сондықтан да рейд кезінде ұсталған балалардың ата-аналарына айыппұл салынады. Жасөспірімдерді ішке кіргізген клуб иелері де әкімшілік жазаға тартылып, сот алдында жауап береді. Қала бойынша қазіргі 86 жасөспірім есепке алынып, олармен кәмелетке толмаған істер жөніндегі учаскелік полиция инспекторлары профилактикалық жұмыстар жүргізіп, әрқайсысының тұрғылықты мекенжайы бойынша айына бір реттен тексеріп тұрады. Бүгінде Қызылорда облысындағы мектептердің 93% интернетке қосылған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 100%-ке жеткізу межеленіп отыр. Сонымен қатар 92 оқу ошағында робототехника кабинеттері ашылса, 9 оқушылар сарайында 3D зертханалар іске қосылды. Мұнан бөлек биыл аймақ мектептерінің бірқатарында IT сыныптар жабдықталады. Соның бірі облыс орталығындағы нөмірі 3-ші мектеп лицей. Ал дарынды балаларға арналған нөмірі 2-ші мектепте биыл география сыныбына сандық технологиялар енгізілді. Интерактивті тақта, атлас пен электронды кітаптарды оқушылар емін-еркін пайдаланып жүр. Ендігі кезекте қазақ, орыс, ағылшын тілі кабинеттерінде осы жүйеге сай ету керек. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жаңашылдықтар мектептерден бөлек колледждер мен балабақшаларға да енеді. Ол үшін инфрақұрылымды дамыту жобалары қолға алынып отыр. Әлеуметтік серіктестік жобалар арқылы 8000 компьютер алынып жатыр. Жылдың аяғына дейін барлық мектептерге, әсіресе мына күнделік жүйесін толтыратын мұғалімдерге берілетін болады. Сонымен қатар жылдың аяғына дейін мына 3D лаборатория, сонымен қатар инновациялық лабораторияларымыздың барлығын мектептерге жеткізілетін болады. Батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері санитарлық авиация қызметі аудан ауылдардағы 200-ден сырқатқа жедел медициналық жәрдем көрсетті. Оның 46-сына дәрігерлер әуе көлігімен ұшса, қалғанына реанимобильмен барған. Биылдан бастап дәрігерлер шұғыл шақыртуларға медициналық құралдармен жабдықталған арнайы тікұшақпен жетеді. Оны қолдану сағатына 900 мың теңге тұрса, ұшақты пайдалану құны одан 2 есе арзан. Әуе көлігіне қажетті қаржы денсаулық сақтау министрлігінен бөлінеді. Еврокоптер 145 қажетті медициналық модульмен жабдықталған, бірақ жанармай қоры өлшеулі болғандықтан онымен алыс аудандарға ұша алмаймыз. Жалпы санитарлық авиация тек төтенше жағдайларда сырқаттың өміріне қауіп төніп тұрғанда ғана шақыртылады, өйткені тым қымбатқа түседі. Биыл жазда Алматы облысының ең танымал демалыс аймақтары тынығушыларға 6,7 миллиард теңгенің қызметін көрсеткен. Бұл былтырғы жылғы көрсеткіштен 2 еседей көп. Үстіміздегі жылдың шомылу маусымы кезінде Алакөл жағалауы мен Балқаш көліне және Қапшағай су қоймасына барып демалғандардың қатары 1 400 000 адамға жеткен. Сөйтіп былтырғы жылмен салыстырғанда қазақстандық туризмді таңдағандар 32%-ке көбейіп отыр. Жыл аяғына дейін Жетісудың туризм аймақтарына баратындардың қатары 2 миллионға жуықтап, оларға көрсетілетін туристік қызмет көлемі 10 миллиард теңгеге жетеді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында туризмді дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаны әзірлеу аясында Алакөл көліндегі туризмді дамыту бойынша мастер жоспар дайындап жатырмыз. Бұл үлкен құжат болмақшы. Бұл жерде біз туризмді дамытуды кешенді шараларын қарастырып отырмыз. Әзірге келіскен ақпараттар легі осымен тәмам. Жаңалықтарымызды сондай ақ хабар.кз сайтынан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.